Хабарымыз жалғастырамыз. Бірінші сыныпқа құжат қабылданып жатыр. Биыл ел бойынша мектепке 500 мыңға жуық бала баруы тиіс. Бүгінде облыс бойынша қанша өтініш келіп түскен? Сюжетте толығырақ. Баласын бірінші сыныпқа беруді жоспарланған ата-аналар құжаттарын өткізе беруіне болады. Мектепке қабылдау электронды форматта жүргізіледі. Бірінші сыныпқа 6 жастағы және биыл 6-ға толатын балалар барады. Қазіргі уақытта қала бойынша 270 ата-анадан өтініш келіп түскен. Құжат 3 принцип бойынша қабылданады. 3-те 1 принципі ағымдағы жылы дәл сол принциптер сақталатын болады. Яғни 3 бала мектеп территориясына қатысты, жаңағы қабылданатын болса, бір бала мектептен тыс территориядан, яғни басқа шағын аудандардан келіп оқуға мүмкіндіктері бар. Енді бұл жерде тағы да бір алаңдататын сұрақтардың бірі ата-аналарды 6 жастан немесе 7 жастан баланы беруге бола ма, қалай беруге болады деген сияқты. Яғни білім туралы заңға сәйкес 6 жасқа толған немесе жаңағы ағымдағы жылы ағымдағы күнтізбелік жылы 6 жасқа толатын бала. Қабылдау ерте басталғаны өте ыңғайлы, дейді мамандар. Ата-аналар мектепті белгілеп, егов.кз порталы арқылы өз өтініштерін қалдыра алады. Құжаттар көбінесе электрондық портал арқылы түседі. Сонымен қатар мектепке келіп, құжат тапсыруға да болады. Енді бұл жерде мынандай ата-аналар бар, яғни егов порталы арқылы жасай алмаймыз, жібере алмаймыз деген секілді. Ондай да проблемалар туындап жатты былтырғы уақытта да, алдыңғы уақыттарда да. Енді бұл жерде мектептерде өзіне өзін қызмет көрсету бұрыштары бар. Яғни ата-ана егер қажет деп жатса, мектепке келіп, жаңағы мамандармен бірлесіп, сол құжаттарды тапсыруға мүмкіндіктер бар. Баланың құжаттары толық болуы тиіс. Денсаулық, екпе егу паспорттары және 3-4 фотосуреті қажет. Құжаттар сканерленген үлгіде болуы шарт. Өткен жылы өңірде мектеп табалдырған 5600 бала аттаса, биыл 6000-нан аса оқушы мектепке барады деп жоспарланып отыр. Айгерім Тоқпанқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.